Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире программа «Акимат Лайв» в студии Саймендике. Және әртесім Диас Махамбетов, армысыздар құрметті көрермендер, хабарымыздың бүгінгі қонағы бізбен тікелей эфирге шыққан Алматы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы басшысының орынбасары Данияр Әлкебайұлы. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Уважаемые телезрители, напомним, в студии сегодня заместитель руководителя управления социального благосостояния города Алматы Данияр Әлкебайұлы. Ваши вопросы гостю нашей программы вы можете задать в прямом эфире, дозвонившись по номеру 334-00-24 или отправив смс-сообщение на WhatsApp 837-046-3333. Контакты вы видите у себя на экране. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, енді жалпы енді хабарымызды, мынау мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, еліміздегі енгізілген шектеу шараларына байланысты, жаңағы 42500 теңгені әлеуметтік жәрдемақыны алу бойынша әңгіме өрбітетін боламыз. Жалпы осы шілде айында қанша қазақстандық өтініш тапсырды, қанша адамға осы әлеуметтік жәрдемақы тағайындалды? Тағда кешірік, бүгінгі таңда бізде Алматы қаласы штабтарына 54 мыңнан астам жеке кәсіпкерлер, жаңағы жауапкершілігі шектеулі серіктестер және өз-өзінің азаматтар бар. Солардан 54 мыңнан астам өтініш кеп түсті, ол жерде 85 мыңнан астам азаматқа бұл біз азамат бар. Ол бойынша толық ақпарат жұмыстар жүргізіліп атыр. Былайынша айтсақ, біз 93% қарастырып, қазір төлемге жолдатып, ол дегеніміз 68 мың адам, 44 мыңнан астам мекеменің 68 мың адамға біз тағайындап, төлемге жолдадық. Бүгінгі таңда ол қалғандары бойынша, жаңа шектеу шаралары бойынша өзінің табысын жоғалтты ма, жоғалтпады ма, ол бойынша егжейлі-тегжейлі жұмыс жүргізіліп жатыр. Тексеру жұмыстары нақты тоқталды ма, тоқтамады ма, сол бойынша қарастырып жатырмыз. Жақсы. А вот заявки на август месяц уже поступают, и будут ли выплаты продолжены? Ну, на данный момент ограничительные меры, они до 2-3 августа, после чего уже будут послабления, ну, прогнозируется, да. На данный момент эта выплата предназначена только на один месяц, за июль месяц, и выплата будет в едином порядке, то есть один раз. Заявки, я вот хочу вот напомнить, заявки будут приниматься до 1 сентября и только за июль месяц. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, жалпы айтыңызшы, осы қазіргі беріліп жатқан 42500 теңгенің жаңағы берілу тәртібі, осы алдындағы болған карантиндегі берілу тәртібінен қандай да бір айырмашылығы бар ма? Әрине, айырмашылығы бар. Ол есіңізде болса, ол кезде төтенше жағдай енгізілуіне байланысты көптеген, ну, 90%-ға жуық мекеме өз жұмысын тоқтатып, жаңа тек қана қала қызметкерлері ғана жұмыс жасады. Ал қазіргі таңда көптеген мекемелер өзінің жұмысын жалғастыруда, әлі кейін жұмыс жүргізіліп жатыр. Қысқарған тек қана біздегі жұмысын тоқтатқан тек қана біздегі ойын-сауық кешендері, балалар үйлері, жаңағы балалар ойнататын мекемелері және базарлар, көп үлкен-үлкен базарлар, солар ғана тоқтатты өз жұмысын. Қалғандары бойынша өздерінің жұмысын жалғастырып жатыр, жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондықтан бұл жерде біз тексеретініміз ол шектеу шараларына ілікті ма мекеме, ілікпеді ма, соны қарастырамыз. Және жаңағы бірыңғай жиынтық төлем төлеген азаматтар бойынша да тексереміз. Осы жылдың бірінші жартыжылдығында басқа да бірыңғай жиынтық төлемеген болса, онда ол кісілерге бұл төлем төленбейтін болады. Өйткені
Бұл нақты өзінің табысын жоғалтқан азаматтарға арналған төлем. Сондықтан оны түсіну керек. Жұмыс жасап жүріп, өзінің табысын жоғалтса, онда бұл төлем төленетін болады. Жақсы, Данияр Әлкебайұлы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Мен Алматыдамын, Әуезовский районнан пенсионеркамын, 5 баланың анасымын, 53 жаста пенсияға шықтым. 2 ай карантинда мен 42500 ала алмадым. Себебі өкіметтен пособиясы 19000 пенсиям. 450 теңге болды. Сол үшін, астен ғой дейді, сол үшін маған берген жоқ, себебі өкіметтен пособия аласыз дейді. 2 ай карантинда жаттым. Енді міне қазір және карантинға түсіп жатырмыз. Әлі 42500 маған отказ болып жатыр. Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Сұрақты түсіндіңіз ғой. Енді мен қайталап өтейін. Бұл министрдің бұйрығына сәйкес. Бұл төлем біріншісі де екіншісі ережесі бар бекітілген. Ол жерде нақты жұмыс жасап жүріп, өзінің табысын егер жоғалтқан болса, ол азаматтар өтініш беріп ала алады. Былайша айтқанда жаңағыдай бірыңғай жиынтығын төлеп, бірыңғай жиынтық төлемін төлеп жүріп, немесе жаңағы бір жерде бір мекемеде жұмыс істеп жүріп, оның қызметі тоқтатылған болса, немесе жаңағы жеке кәсіпкер болып өзінің қызметі тоқтатылған болса, оған қосымша егер басқа да төлемдер алып жүрсе, онда бұл төленеді. Ал егер ол жаңағы пенсияны алып жүріп, басқа жерде жұмыс жасамай отырған азаматтарға ол төлем төленбейтін болады. Жалпы зейнеткерлерге бұл әлеуметтік жәрдемақы төленбейді, е? Егер зейнеткер жұмыс жасаған болса, және ол қазіргі шектеу шараларына сәйкес осы жұмыс берушісі берсе, менде мына кісі зейнеткер жұмыс жасады деп өтініш берсе, онда оған төленетін болады. Ал егер ол жұмыс жасамай зейнетке ғана өмір сүрген болса, онда бұл жерде табыс біз үкімет өзінің толыққанды әлеуметтік жарналарын төлеп отырып, ешқандай тоқтатылған жоқ. Ол егер табысынан айрылмаған болса, онда жұмыс тоқтатылмаған болса, шектелмеген болса, онда ол төлем төленбейтін болады. Жақсы. Жаңа енді өзіңіздің сөзіңізде арнайы құрылған комиссия егжей-тегжейлі жаңағы жұмыстарын жүргізіп жатыр, тексеріп жатыр дедіңіз ғой. Жалпы осы тексеріс кезінде қандай да бір қиындықтар туындады ма? Бір шешілмей жатқан мәселе бар ма? Қайта қарау керек болатындай? Жоқ, ондай ешқандай қиындық туындаған жоқ. Штаб өзінің штатты режимге жұмысын жасауда күнделікті түскен-түскендей біз өтініштерді тексеріп қарап, бізде штабта жаңағы мемлекеттік кіріс департаменттерінің мамандары бар, қосымша атамекен палатасының мамандары бар. Олар қарап өздерінің қорытындыларын беріп, сонымен біз жұмыс штатты режимде жүргізіліп отыр. Жалпы өтініш тасталғаннан кейін неше күннің ішінде қаралады? Жалпылама ол штабтың қарауы бар, және ана төлем төленетін мерзім, ол жалпылама есептесек 4 жұмыс күнінің ішінде төлену. Төлем жасалады, 4 жұмыс күнінің ішінде? Иә. Жақсы. Шешім шығарылып төлем төленеді. А люди, которые получают адресную социальную помощь, они имеют право претендовать на выплаты? Если в связи с введенным карантином, ограничительным мерам, если они потеряли доход, то есть получатель адресной социальной помощи где-то работал, официально получал там заработную плату, или там он платил единый совокупный платеж ежемесячно, и в связи с карантином он остался без работы, то есть ограничили его деятельность, то в данном случае, да, он может претендовать. Если он не работал, то есть деятельность не функционирует, то есть он не работал и жил на социальную помощь, то есть не было возможности работать, то тогда выплаты не будут. Надо понять, что данные выплаты, они
предусмотрены для тех лиц, кто потерял доход в связи с введенным карантином. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, біздің мына WhatsApp нөмірімізге де сұрақтар келіп жатыр екен. Соның біреуін оқиын. Сәлеметсіз бе, 42.500 теңгеге өтінішімді қабылдамай жатыр. Не үшін? Мен жалғыз басты әкемін, 2 ай болды жұмыссыз отырым, әйелім қайтыс болып кеткен. Бізге енді осылай жазыпты, жауап берейін. Ол, бұнда жеке сұрақтарды бізде штаб бар, келіп жаңағы өзінің құжаттарын көрсетіп, өтінішін берсе, біз қарастырамыз. Жаңа бізде арнайы ақпараттық жүйе бар, сол жақтан қарап, біз қарастырамыз. Немесе, министрліктің сайты бар, 42.500 сөзеттен сұрап қойса болады, 42.500 еңбек.кз, оған қосымша жаңағы сұрақтар.кз деген сайт бар, сол жерге жаңа астында 42.500 деген министрліктің мамандары жауап беруге дайын. Арқасында жұмыс жүргізіліп жатыр ол бойынша. Егер сұрақтарыңыз болса, өздеріңіздің жеке сәйкестендіру номерін көрсетіп, қандай себептермен отказ болды, не үшін отказ болды, соның бәрін қарастырып, толық жауап беретін болады. Жақсы. Вот скажите, если работодатель откажется подавать заявку на работника, как в таком случае быть последнему? Да, данный вопрос тоже мы рассматриваем. У нас в управлении есть инспектора труда, государственного инспектора труда. Есть номер, могут обратиться, вот 385-0076, по нему позвонить и проконсультироваться с инспекторами, дежурные инспектора полностью консультацию дадут, и в случае необходимости они уже будут с работодателями будут проводить работу с работодателями. Почему отказывают? По какой причине? Спасибо. Жақсы, Данияр Әлкебайұлы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сұрағыңызды қойыңыз. Тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Алло, сәлеметсізге. Мен 42.500 туралы сұрақ қояйын деп едім. Мен жұмыс істегенмін, сөйтіп карантинда болдық. Содан кейін мен заявка бердім 42.500-ге. 3-4 рет ответ келді. У вас имеется доход от ИП Тайкибаева деп. Дохода не было никакого, потому что мы 3 месяца на карантине сидели. И до сих пор не могу получить вот эти первичные 42.500. На работе все получили по 2 раза. Я до сих пор хожу, первый раз не могу получить. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Спасибо. Данияр Әлкебайұлы, по данному вопросу четкий алгоритм Министерства труда там в приказе указано. То есть нужно обратиться в штаб с соответствующим заявлением. Мы направим эту информацию в Министерство труда для разбирательства. То есть они будут смотреть. И в случае, если отказ, то тоже мотивированно. То есть если у вас не подтверждается по каким-то системам. А если подтверждается, что вы работали и потеряли доход, то есть вы не работали в, как вы сказали, ИП, то, конечно, данную выплату выплатят. И первую, и вторую, которую сейчас в июле. Жақсы. Данияр Әлкебайұлы, мында тағы бір WhatsApp сұрақ келіп түсіпті. Орыс тілінде екен, оқи салайын. Почему пишут причину отказа, что нет ОПВ за 6 месяцев? А мы же сидели на карантине и не работали. Это я о наемных работниках, дейді. Енді осындай жеке-жеке жағдайлармен жазады ғой бізге. Бірақ дегенмен қайда бару керек, не істеу керек екенін өзіңіз кішкене бағытта жүрсеңіз. Жағы бірінші түсіну керек, отказ қандай... Не себепті? Кім отказ берген? Біріншіден, штабқа келіп, штабтан толық ақпарат алса болады. Және егер... Если в данном случае указано, что реально потеряли доход, вы можете написать заявку в штаб и будет рассматриваться в индивидуальном порядке.
Штабы находятся у нас во всех 8 районных отделах социального благосостояния и в городском управлении Кунаева 122 у нас городской штаб. По всем вопросам, в принципе, мы открыты и консультацию мы проводим. Данияр Алькебайло, а можете еще раз рассказать нашим телезрителям, какие способы сегодня существуют для того, чтобы подать заявку на получение социальной выплаты? Ну, во-первых, вот работодатели они, подают заявку через портал электронного правительства, то есть ЕГОВ. Да, там есть специальная вкладка «Выплата 42500». Далее там заполнять всю форму. Если человек самозанятый, индивидуальный предприниматель или лица, занимающиеся частной практикой, лица, работающие по договорам гражданского правового характера, могут подать заявку через 42500.mbek.kz плюс через телеграм-боты. Есть 18 телеграм-ботов, которые функционируют, там можно подать легко вот для самозанятых лиц, индивидуальных предпринимателей, они там могут подать эту опцию. Спасибо. Енді мынау жеке кәсіпкер жаңағы 42 можно добавить в прошлом вопросе, да? Сейчас вот мобильные приложения банка второго уровня тоже принимают заявки, это вот, насколько я знаю, Народный банк и Каспий.кз. Оттуда можно подать заявку. Тапсырылысты сол мобильді қосымша арқылы да берсе болады, иә? Иә, банктардың қосымшалары арқылы мобильді созықтан да өтініш беруге болады, ол бізге түсіп, штаб қарастыратын болады. Жақсы, енді жеке кәсіпкер жаңағы 42500 теңгені алу үшін қай күннен бастап табыссыз қалуы керек? Осы шектеулер басталғаннан бері, мысалға, сол шілденің басынан жұмысы тоқтатылған. Шілденің бесінен бастап, ол табыс көзінен айырылып қалған жағдайда, ол жаңағы өтініш беріп, соған ала алады, соны. Жақсы. К нам ранее в редакцию на WhatsApp номер поступило очередное сообщение. Позвольте мне его зачитать. Добрый вечер, из Басарова Алия Нурлановна, многодетная мама 5 детей. Я сижу в декретном отпуске по уходу за детьми двойня. В марте подошла очередь в детский сад, но в связи с карантином комплектование в сады было приостановлено, так как детей оставить некому. Я не смогла выйти на свое рабочее место. Я подала заявку на помощь 42500, однако мне отказали причиной отказа, указав пособие по многодетности. Но ведь при выходе на работу пособие по многодетности не приостанавливает. То есть я в связи с карантином потеряла доход. Почему мне отказали? Спрашивает наш телезритель. Ну, во-первых, нужно понять, что вот кто работал и кто реально потерял доход. То есть есть определенные перечень категорий людей, которые вот это работники, которые платили единый совокупный платеж и другие. По ним доход, кто потерял, мы им выплачиваем вот данную выплату. Плюс, если в случае, если данный человек, она сейчас может обратиться в центр занятости населения, там мы подберем работу в плане гибким временем работы, то есть чтобы успевать следить за ребенком и в принципе на работу. Данная выплата предназначена для тех, кто потерял в связи с введенным ЧП вот этот доход. Спасибо. Жақсы. Данияр Алькебайұлы, өзіңіз қазір ғана жаңағы жұмыспен қамту орталығының жұмысы туралы айтып кеттіңіз ғой. Жалпы осы пандемия кезінде жаңағы екі қолға бір күрек таппай қалған, табыс көзінен айырылып, жаңағы жұмыс таппай жүрген азаматтар осы мемлекеттік бағдарламаларға жүгіне отырып жұмыспен қамтыла алады. Дұрыс қой. Жалпы бұл қандай бағдарламалар? Мынау жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында осы күнге дейін қанша азамат еңбекпен қамтылды? Бүгінгі таңда осы
Я дұрыс айтасыз, бүгінгі таңда осы жұмыспен қамту жол картасына сәйкес бізде Алматы қаласында 8 мыңнан астам жұмысқа орналастырды. 8 мыңнан астам адам, оның ішінде жаңағы жұмыспен бізде жұмыспен қамту орталығына тіркелген адамның ішінен 8 мың адам жұмыспен қамтылды. Жалпылама 14 мың жұмыс орны құрылды. Біз 26 мың жұмыс орны құрылады деп жоспарлап отырмыз. 14 мың, бүгінгі таңда 14 мыңнан астам жұмыс орны құрылып, бұл жерде жұмыс жасап отыр. Соның ішінде 8 мыңнан астамы ол біздің жұмыссыздардың арасынан алынған азаматтар. Ол жерде қазір егер оған қосымша бізде еңбек мемлекеттік бағдарламасы бар. Еңбек мемлекеттік бағдарламасына сәйкес көптеген жұмыс орындары бар. Бізде өте қазір жұмыс жасайым деген азаматтарға 14 мыңнан астам вакансия бар. Сол еңбек бағдарламасы бойынша жаңағы оқу бітіріп осы, қазір диплом алып жатыр. Біздің жас мамандар, студенттер, егер жұмыс жасайым десе, бізде жастар практикасы бар. Оған алдағы уақытта 6 айдың ішінде жұмыспен қамтылады. Айлық ақысын, жалақысын алып отырады. Оған қосымша жаңағы қоғамдық жұмыстар бар. Қоғамдық жұмыстарда бізде өте көп қазір. Жалпы қазір қанша бос жұмыс орны бар? Бос жұмыс орны сол, егер біз жаңағы тұрақты жұмыс орындарын айтатын болсақ, біздің еңбек сайтында, еңбек.кз сайтында 4500 вакансия ашық бүгінгі таңда. Бұл әртүрлі жаңағы ішінде ең көп ол жаңағы құрылыс саласында, жаңағы өндіріс саласында, сату жағынан, медицина саласында, білім саласында, жаңағы IT мамандықтары бойынша да өте көп бізде қазір сол 4,5 мың ішінде сол кіреді. Егер қазіргі таңда жұмыссыз қалдым, мен қандай да болса жұмысқа жараймын, жұмыс жасаймын деген азаматтар болатын болса, біздің жұмыспен қамту орталығы штатты режимде жұмысын жасауда қазір. Адамдарды қабылдап жатырмыз. Оған қосымша алты ауданда адамдарға ыңғайлы болу үшін, мысалы Наурызбай ауданының әкімшілігінде, Алатау ауданы бойынша Алматы аренаның артындағы неде шағын ауданда орналасқан Бостандық ауданының әкімшілігінде, Жетісу ауданының халыққа қызметі көрсету орталығында, Түрксіб ауданының әкімшілігінде, сондай сияқты халыққа біздің егер жұмыссыз қалдым деген азаматтарға солай ыңғайлы болу үшін, ары бері жүрмеу үшін сол әр ауданнан мамандарды отырғызып сол жерден құжат қабылдауда. Ол жоқ қаладан ыңғайлы орталыққа барамын дейтін азаматтарға Назарбаев елі көшесіне барып сол жерден толық қандай вакансиялар, ашық вакансиялар бойынша ақпарат алып, бізде мысалға жұмыспен қамту жол картасын жаңа айтып кеттім сөзіңіз, ол жерде жалақысы 85 мыңнан 120 мыңға дейін жалақы төленеді. Ол жерде көбінесе жаңағы құрылыс саласындағы мамандар керек, ол жаңа айтып кететін бетончик, маляр, солар бойынша бізде қазіргі таңда өте көп вакансиялар бар. Жақсы, Данияр Әлкебайұлы, бізге қоңырау шалған тағы бір көрермен бар. Қоңырауын қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Менің енем маусым айынан бастап ақысыз демалыста жатыр. Біз заявканы өзіміз бере алмай отырық, әділ кадрлер заявка жібермей отыр. Соның нақты жауабын айтсаңыз. Сұрақ түсінікті ғой, е? Сұрақ жұмыс беруші заявка бермей жатыр деді ғой, да? Бермей жатыр, және оның да беруіне жаңағы тосқауыл қойған секілді. Ол жаңағы енді мен жоғарыда айтып кеттім, номерді 385-0076 номеріне хабарласып, еңбек инспекторлерімен кеңес алып, жаңағы мекен жайын телефонын берсе, олармен жұмыс жүргізілетін болады.
ол мәселені қарастырып, оң шешімін табылады деп сенемін. Жақсы, Данияр Алькебайлы, тағы бір WhatsApp сұрақты қабылдап үлгерейік. Добрый день, пришло смс от 14.14 о начислении денег, дейді. Ответили цифрой 2, то есть отказались, но деньги все равно начислили. Как быть, дейді? Ну, в данном случае нужно обратиться в это 42000mbek.kz, там все личные данные. Если есть данные, то мы можем проверить или же обратиться в штаб. Есть, в принципе, возможность, есть реквизиты, куда можно, в случае, если человек не хочет оплачивать, то есть, ну, это один из осознанных гражданинов, можете вернуть, есть реквизиты, можете обратиться в штаб, мы все данные представим. Замечательно. Жақсы. Данияр Алькебайлы, біздің осымен хабарымыз аяқталды. Бізбен тікелей байланысқа шығып, көрермендерді бізді толғандырған сұрақтарға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің эфиріміз аяқталды. Студиямыздың қонағы Алматы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы басшысының орынбасары Данияр Алькебайұлы болатын. Біз сіздермен келесі кездескенше қоштасамыз. Ну, на этом наш эфир подошел к концу. Следите за анонсами. Всего доброго. До свидания.